Қайырлы әртістер, қайырлы таң қымбатты көрермен. Я, қызға көрмелеу заманауи спорт түрі. Ол үшін адам аяғы жепейтін шыңдарды алыстан іздеуі қажет емес. Адреналинге жаныңыз құмар болса, жасанды скалотромдарға келсеңіз болады. Дәл қазір біз Астана қаласында осындай жасанды құздардың біріндеміз. Ал менің жанымда осы спорт түрі бойынша жаттықтырушы Мирман мырза. Енді Мирман мырза, айтып өтіңізші, қызға көрмелеу спортының неше түрі бар? Біріншіден, ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Негізі қызға өрмелеудің үш түрі бар. Ол жылдамдыққа өрмелеу, уақытқа демек халықаралық стандарт 15 метр стенкаға 15 тез уақытта міну керек. Одан кейін болдеринг. Болдеринг ол кішігірім қиындыққа қиын скалодромдар. Және қиындық ол аты өз-өзіне айтып тұр деген ойдамын. Ал енді көбіне бұл спорт түріне балалар да келіп жатады ғой, ересектер де қатысса бола ма? Жалпы балаларды неше жастан бастап алып келген дұрыс? Әрине қатысуға болады. Бұл спорт түрінің пайдасы өте зор. Негізінде дене бітімін қалыптасуға балаларға өте пайдасы үлкен болып келеді. 5 жастан бастап алып келген балаларды жөн деп санаймын. Түсінікті. Ал жалпы Қазақстанда бұл спорт түрінің даму қарқыны қандай? Қызға өрмелеу олимпиадалық спорт түрі болғандықтан, оның қазіргі уақытта даму қарқыны өте зор. Елімізде 15 өңірде бұл спорт түрі дамуда, 15 өңірде жасанды осындай құздар бар. Және одан да бөлек жыл сайын көптеген жарыстар өткізілуде. Ол жарыстардан біздің халықаралық құрамамыз қалыптасуда, және оларды біз халықаралық жарыстарға өнер көрсетуде. Қымбатты көрермен, айта өтейік, қызға өрмелеу спорты 2018 жылы олимпиада ойындарына енгізілген болатын. Дәл осы спорт түрі бойынша медальдар 2021 жылы Токио олимпиадасында алғаш рет сарапқа салынған еді. Тағы бір қызық мәлімет айта өтейік, дәл қазіргі уақытта төрткүл дүние көз тіккен Париждегі додада олимпиада рекордын жаңартқан Әмір Маймұратов есімді біздің жерлесіміздің алғашқы қадамы да дәл осы жерде басталған екен, иә? Дәл осы жерде басталды. Ал енді мен де дәл қазір қызға өрмелеп, өзімнің қорқынышымды жеңіп көргім келіп тұр. Ол үшін не істеу керек, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Және кәсіби спортшылар киетін бірқатар киімдер бар, иә? Мысалы, аяқ киім дедіңіз. Көрсетіп өтсеңіз өзіңіз. Көрсетіп жіберсем. Ерекшелігі қандай болады екен? Бұл арнайы аяқ киім, скальник деп аталады. Арнайы резинадан жасалған. Негізі бұл 1-2 размер кіші болу керек. Кәсіби спортшыларда міндетті түрде 1-2 өлшемге кіші аяқ киім киеді, иә? Және жасанды әлгі ұнтақтар болады. Оны өзімен бірге алып жүру керек қой. Иә, негізі кәсіпқой спортшылар әрқашан өзімен ұстауда, бірақ әуесқой спортшыларға өзімен ұстап керек міндетті емес. Иә, әрине. Дәл қазір мен киініп құралдарымның барлығы сай тұр. Көрсем, мен де шығып көргім келіп тұр. Студия, өздеріңіз уақытты бағамдап отырсаңыздар, сіз көмектесесіз ғой. Не істейміз бірінші? Ал біздің мәдерге дайындалып жатыр. Дайын беген, бізде секундамеріміз бар. Қазір. Нам қалай тағады, өзіңіз көрсетіп жүре қойсаңыз. Керек жарамыз, бәрі дайындап жатыр. Ал кеттік. Кеттік. Қорқынышты маған. Дайын ба? Кеттік. Ал, міне, уақыт кетті, Назерке. Жылдам, жылдам, жылдам. Қанша не ойлайсың? Алла. Қазірдің өзінде мен 10 секунд өтті. Болмаса минутта. Негізі фобиясы жоқ болса? Жарыс деп, бірақ бұл... Жылдам болама? Жылдам бірақ өрмелеуге болатын сияқты. 1 минутқа жетіп қалатын сияқты мына жылдамдықпен. Қорқынышты сияқты. Назерке банк көрерменнің көріп тұрған сезіп, қосымша бір мотивация бар сияқты. Енді бұл жерде енді қауіпсіздік шаралар сақталған, демекші, құлап қалса демек беретін жаттықтырушы бар. Ал құлап қалмаңыз, сәл қалды. Бірақ тауға шыққанда. Төменге қарамау керек сияқты маған. Дайындалу керек. Оппа. Ал, мен жеттім. 54, е, былай қараса. 54 секунд. 1 минутқа да жеткен жоқ. Жарайсың Таңшолпан рекордын ең бірінші болып. Жаңартқан демей қояқ, иә, ең алғашқы рекорды ғой осы альпинизмде. Жарайсың. 54 секунд деп жатыр бұл, иә, қалай енді жалпы? 54 секунд өте керемет көрсеткіш. Алғашқы нәтижеге жаман емес сияқты, иә? Әрине, әрине, өте жақсы көрсеткіш. Сізге көп рахмет. Құрметті көрермен, сезімді айтып жеткізе алмай тұрмын.
қорқынышымды сәлде болса жеңдім. Сізге де келуге кеңес берем. Әріптестер, тізгін өздеріңізде. Көп рахмет. Өз-өзім мақтамасам, кім мені мақтайды деген сияқты. Назерке, 54 секунд жаман емес сияқты деп айтып жатыр. Шынымен, 54 секунд жаман емес, Назерке, жарайсың. Бірінші алғашқы жорыққа өте жақсы тамаша нәтиже.